Ақшасына тынып ап. Ой бой, маған әңгіме айтады ма? Миым итермеші, бізде бәрі бар. Бізде бәрі бар. Нормально өлең тыңдайсайшы кішкене. Не болды құрсын жан? Не өлең мынау? Міне өлең деп мынаны айтады, қара. Бәрінен жүргізетін мен емеспін, тыңдама мені. Жоғалып кетем емеспін, таңдама мені. Шынай. Көрдің бе? Айт, Айнұр, давай пока. Мейрамбек, давай. Давай, давай. Вообще жақпайды маған бар ғой. Неге? Білмеймін бар ғой, вообще. Осының қасында жүрсең бір негой болып кетесің ғой, бір бар ғой. Мен туралы жаман ойлап кәдімгі бар ғой. Қойшы, Хотя бы бензин құймайды, бір жұтаңданған бірдеме ғой, әйтеуір осы бар ғой. Детсадтан бірге жатқан подружкам емес па? Қоя қойшы, құрсын. Қарның ашты ма? Иә. Бургер жейсің ба? Алып берсін жеймін ғой. Хопа! Қалай істедің, жан? Жігіттің сиқыршы ғой сен дейтін. Ой, кетші, жан.